Kostanay oblasının Amangeldi ауданында su басқан елді мекендерден 100-ге жуық адам құтқарылды. Олардың барлығы дерлік әзірге туыс-туғандарын паналап отыр. Тасқын судан зардап шеккендер азық-түлік, киім-кешекпен қамтамасыз етілді. Оларға мемлекет тарапынан да материалдық көмек көрсетілетіндігі айтылды. Тілші репортажына назар салайық. Ауылға сол жақ беттен тақап келген қарғын су 4-5 сағаттың ішінде деңгей 2 метрге көтерілген. Қазір ауыл жұрты жабылып, осының жиегін құм сазбен бітеп жатыр. Бірақ су тасқын тоқтамаса, бұна арнасын асып, тасуы мүмкін дейді. Тасқын судың бетін қайтаруға жұмылған Амангелді жұртының ауыз бірлігі көпке үлгі боларлықтай. Жергілікті халық төтенше жағдайлар қызметі жасақтарымен бірге күні-түні осы су басында. Жұмыс істейтін жастар келіп, еріктілері бар. Ешкім үйде қалып қойып отқан жоқ. Амангелдің бірлігін батыр елінің жігіттері екенін көрсетіп, ұйықтамай кешеден бер. Және де Арқалық қаласынан, Қостанайдан, Астанадан жігіттер материалдық жағынан көмек көрсетіп жатыр. Ер азаматтар күл құмнан бөгет тұрғызып, аулаларды судан арылтып жатса, қыз келіншектер жағы астағамдарын дайындап жеткізіп беріп отырады. Құрт көже әкеп отыр, өзіміз үйден дайындап. Кезектесіп әкеп тұрамыз. Амангелді ауданында жалпы саны 12 ауыл қыстақты су басқан. Тұрғындарды құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Су қоршауында қалған елді мекендерден бірінші кезекте әйелдер мен балалар тікұшақпен шығарылады. Оларды қабылдайтын эвакуациялау пункті дайындалған, бірақ ол әзірге бос. Көбісі туыс-туғандарын паналап отыр. Ал су қоршауынан өте алмаған мал басы біраз шығын болды. Малмен жағдайын жасап жатқан халық қойды. Қай уақытта болса да сол жастарға қазіргі үкіметтің беріп жатқан несі бойынша жағы малдардың көбейтуге тырысып жатқан жағдайда ғой енді. Мынандай жағдайда бірден айлық болған кезде енді адамның шаршайды. Қанша үйді су басқандығы, қанша шығын келгендігі әзірге белгісіз. Онымен арнайы комиссия айналысатын болады. Зардап шеккендерге көмек жасау үшін арнайы комиссия құрылды. Барлығына да мемлекет тарапынан көмек берілетін болады. Бір де бір адам өзінің сол проблемасымен қалмайды. Барлығы да көмек жасалынады. Биылғы тасқында әсіресе Қызыл Жұлдыз ауылының тұрғындары қатты зардап шекті. Көмек сұрап 185 адамнан өтініш келіп түскен. Оларға шұғыл түрде қайырымдылық және демеушілік көмек көрсетіледі. Әр отбасы мүшесіне 100 000 теңгеден беріледі. Қызыл Жұлдыздан және Көлғамыстан эвакуацияланған балалар 4-90-да Арқалықта оқиды. Олар киім-кешек, оқу құралдарымен толық қамтамасыз етіледі. Мағауия Қалиев, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, 24 кезет.